Туыстар бір-біріне мына үш нәрсені айтпау керек. Ағайынның арасын бұзатын ауыр сөз. Бір-біріне қарғыс айтпауы тиіс. Іріткі салып, жалған сөз айтпауы тиіс. Мұндай нәрселер орын алған жағдайда ағайын туыстың арасына сызат түседі. Алыста жүрсе, кісінескен ағайын, жақында жүрсе, тістескен ағайын. Ағайының барда дұшпаным жоқ деме, абысының барда күндесім жоқ деме. Ағайынның сырты бүтін, іші түтін. Малыңның жоқтығын ағайының білдіреді, қадіріңнің жоқтығын қатының білдіреді. Ағайын ағайынның айнасы. Ағайынды жігіттің кере қалыс жалы бар. Жалғыз басты жігіттің шығар шықпас жаны бар. Ағайынның аты озғанша, ауылдастың тайы озсын. Ағайының бай болса, асағаның май болар. Алыстағы ағайыннан алдыңдағы көрші артық. Ағайын бірде араз, бірде тату. Үйірінен айырылған айғыр ат болады, көңілді қалдырған ағайын жат болады. Атың жақсы болса, қанатың, ағайының жақсы болса, санатың. Аға алдында пейіліңді көрсет, іні алдында мейіріміңді көрсет. Жайды білмеген жақыннан, жайды білген жат артық. Әділ айтсаң, ағайыныңа жақпайсың, әзіл айтсаң, маңайыңа жақпайсың. Ағайын бірі өліде, бірі тіріде керек. Ағайын барыңда аузыңды жалайды, жоғыңда желкеңнен қарайды. Жақында да жақын бар, жақынға бергісіз жатың бар. Бірге тумақ бар да, бірге өлмек жоқ. 6-да тісім түсті, 60-та ағайынға ісім түсті. Ағайыныңды іске шақырма, асқа шақыр. Жақыныңды жат етсең, жатқа күлкі боларсың. Ағайынға менсінбеу аға демей немене, ақылдылар айтқан сөз саға демей немене. Ағайын жауға керек, мал дауға керек. Ағайынмен жауласпа, басың азаяды, көршіңмен дауласпа, асың азаяды. Ағайынның азар болса да, безері жоқ. Ағайынның жаманы алдыңда жүріп бас болмайды, артыңнан еріп дос болмайды. Ағайынның қадірін жалалы болсаң білерсің, ата-анаңның қадірін балалы болсаң білерсің. Ағайын тату болса, ат көп, абысын тату болса, ас көп. Ағайын туған кімде жоқ, сыйласпаса жат жуық. Ағайын туғанның қызығы алыс-беріс, құдалықтың қызығы барып келіс. Араласпаса ағайын жат. Бар қарындас жақында болмасын, жоқ қарындас алыста болмасын. Бауыр шырын бас тәтті, ағайынмен ішкен ас тәтті. Бетің қисық болса, айнаға өкпелеме, ниетің қисық болса, ағайынға өкпелеме. Жайыңды білген қарындас, ол қарындас һәм жолдас. Жайыңды білмес қарындас, өзі дұшпан, өзі қас. Жақын жерден шөп жесе, жердің сәнін кетірер. Ағайынның аразы елдің сәнін кетірер, абысынның аразы ауыл сәнін кетірер. Жаман ағайын күншіл, жақсы ағайын сыншыл. Жаман ағайыннан жақсы жекжат артық. Жаман болса туысың, туыспай-ақ құрысын. Жаман туғаның болғанша, жақсы жолдасың болсын. Жаман туыс бір масыл, арқалаған құммен тең. Жақсылығың істеген елекке құйған сумен тең. Жанашыры жоқ адам жал құйрықсыз атпен тең. Төркінге сенгеннің төбесі тесік. Төркін десе қыз төзбейді, көкпек десе түйе төзбейді. Төркініне келген қыз төрге секірер. Төс айылдың батқанын иесі білмес ат білер. Ер жігіттің қадірін ағайын білмес жат білер. Туғанмен туған табысар, тумағанға таудан пәле жабысар. Тумағанның түбі шикі. Тумаң бар туысқандай болмайды, тұрман бар құйысқандай болмайды. Туысқан бар болсаң іздеседі, тіпті сіз деседі. Жоқ болсаң қашады, тіпті артыңды ашады. Туысы бірдің қонысы бір, туысы бірдің уысы бір. Түбін білмеген түгін білмейді. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.